Қазіргі заманғы өнер мұражайында Қазақстан Республикасы сүрешілер одағының мүшесі, мәдениет қайраткері Төлеуғазы Байғалиевтің шәкірттерімен бірлескен көрмесі өтеді. Өнерге деген махаббатыңды оятатын осынау ғажайып көрмеге 55 түрлі еңбек қойылған. Оның ішінде оны графика жанрындағы жұмыстар болса, 45-ке жуығы акварель мен майлы бояумен салынған. Ұстаз ізін басқан шәкірт бағытының нәтижесін айғақтаған құнды дүниелер сіздердің назарларыңызға ұсынылады. Қазіргі заманғы өнер мұражайында Астана, Алматы, Қызылорда және Тараз сүрешілерін біріккен көрмесі өтеді. Астананың жаңа келбеті республикалық симпозиум пленер қорытындысы бойынша құрылған көрмеде қалалық пейзаждар және жанрлық картиналар көрсетіледі. Сүрешілер қаланың жаңа келбетін бейнелеу барысында алуан түрлі композициялық тәсілдерді қолданған. Жұмыстар бір-бірінен сюжеттік бағыттарымен, түрлі динамикалық және тың формаларымен ерекшеленеді. Этюдтік жұмыстар бояуларының жаңалығымен, тазалығымен, фактурасының жеңілдігімен әсерлі. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры кезекті операның премьерасын ұсынады. Қазақтан шыққан тұңғыш майталман композиторлар, ұлттық кәсіби музыка өнерінің негізін қалаушы академик Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Абай атты екі бөлімді операсы 42 айының 6-шы жұлдызында көпшілік қауымға жол тартпа. Шығыс пен батыс мәдениетінің арасында Қазақтың төл әдеби бағыт-бағдарын музыка арқылы шықтаған қымбат тұлға Абай өмірі мен шығармашылығының самғау белестерін айқындайтын ерекше туындының құны аса жоғары. 5-ші халықаралық Артват Фест 2014 заманауи өнер фестивалі аясында қазақстандық жас сүрешілердің шығармалары көрмеге қойылды. Көрме тақырыбы кез келгеніміздің жанымызға жақын, ерекше толғандыратын махаббат туралы. Көрме атауы сүретші Ада Юдың өмірінің соңына дейін түсіріп өтуге бел байлаған фильмінен алынған. Фильмнің алғашқы фрагменттерін дәл осы көрмеден тамашалауыңызға болады. Көрмеде Сырлыбек Бекботаев, Камила Ғабдуллина, Гүлнәр Мұқажанова, Шолпан Шарбақова сынды отандық шеберлер бақ сынасады. Сіз де өз пікіріңізді ортаға салып, бағаңызды беріңіз. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі мен Оңтүстік Корея ұлттық этнография музейі бірлесіп, Ариран Кореяның рухани мәйегі атты жаңа көрме жобасын ұсынады. Көрмеде музейге келушілер назарына 240-тан астам бірегей жәдігер ұсынылады. Кітап, альбом, журнал, газет, дәстүрлі халық әндері жинақтары, ноталар, грампластинкалар, киім, тұрмыстық керек-жарақтар, виртуалдық заттар, бейне, магнитофондар және тағы да басқа заттар. Ариран Кореяның рухани мәйегі көрмесі келушілерге Корея халқының жан жүрегінің поэтикалық рухын жақын тануға жол ашады. Кореяның өткен заман рухын сезінуге, мәдениет және өнер туындыларымен сусындауға мүмкіндік береді. Ел болған соң біз халықаралық аренаға шықтық деді, біздің президентіміз айтты ғой, Қазақстан халықаралық аренаға шықты. Шыққан кезде біз өзімізді көрсетуіміз керек, өзгенді көруіміз керек. Бір жерде есігіміз жауып қойып отырсақ, әрине ананың яғни мынандай екен, мынаның киімі мынандай екен деп айту мүмкін емес. Әр мемлекет халықтың мәдениетін түсіну үшін салыстырмалы түрде бәрін көруіміз керек. Мына жердегі залды байқасаңыз, орысы бар, поляки бар, ұйғырлар, өзбектер, шешен, құрд, бәрі бар осында. Бұл біздің еліміздің азаматтары, біздің халықтың, Қазақстандағы тұратын халықтардың залы. Соның ішінде біз Корея халқын жеке көрмесін жасап отырғанбыз. Ол да біздің елдің азаматтарының ұмытылған отанында, алыстағы отанында қалған бір мәдени ескерткіші осында келіп көрсін. Жалғыз кәрістеріміз бәрі осында келіп. Қостанай облыстық тарихи өлкетану мұражайында қазіргі заманғы қазақстандық сүрешілердің Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық академиясының бакалаврлары мен магистранттарының шығармашылығын таныстыратын Қазақстандағы жастардың алғашқы арт сапаратты көшпелі көрмесі ашылды. Көрмеге Қазақстанның әр өңірінен шыққан 13 автордың 100-ден астам кескіндеме, мүсін, графика, дәстүрлі сәндік қолданбалы өнер туындысы қойылған. Әрбір автор өзінің шығармашылық ұстанымын ашып көрсету үшін графиканы, сонымен қатар материалда және түрлі түстерден тұратын туындыларды, соның ішінде түпнұсқалық текеметтер мен ши өруді қос үлгіде ұсынды.